Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Қарағандылық бір топ зейнеткерлер 18 миллионға жуық ақшаларын қайтар алмай жүр. Тасбұлақ демалыс орнына тиімді шартпен 160 жолдама сатып алған тұрғындар алданып қалдық деп зар илеуде. Облыс әкімі Ерлан Қошанов шахар басшысын қатаң сынға алды. Ерлан Жақанұлы қала әкіміне таңертең көшелерді бір аралап шығуды ескертті. Себебі тұрғындар үнемі жолдың сапасыздығын айтып шағымданады. Шахарымыздағы кеңселердің сыртындағы қазақ тіліндегі жарнамалар дұрыс жазылмаған. Бұл ақпарат мәдениет және тілдер дамыту бөлімі қызметкерлері жүргізген тексеріс нәтижесінде анықталды. Қарағандылық бір топ зейнеткерлер 18 миллионға жуық ақшаларын қайтара алмай жүр. Тасбұлақ демалыс орнына тиімді шартпен 160 жолдама сатып алған тұрғындар алданып қалдық деп зар илеуде. Айтуларынша, аталмыш демалыс үйінің қожайыны ауысып кеткен, ал орнына келген жаңа басшы қариялардың алған жолдамалары жарамсыз екенін айтып, қызмет көрсетуден бас тартып отыр. Әкімшілікке бардық, но там онда ешқандай жұмыс бізге көтерілмей жатыр. Тасбұлақ демалыс орны алдады деген зейнеткерлер әлі құқы қорғау мекемелерін жағалап жүр. Осы жылғы демалыс үшін өткен жылы 90 айында тиімді шартпен жолдама сатып алып, жоспарлап қойған тұрғындар демалыс үйіне бара алмай қалған. Себебі зейнеткерлердің жеке пошталарына келіп түскен хатта аталмыш демалыс үйін 2017 жылдың 12 шілдесінде аукционнан алматылық Бауыржан Жүзбек сатып алғандығы айтылған. Ал ағымдағы жылдың наурыз айында мемлекеттік тіркеу құқығы меншігіне өткен көрінеді. Тасбұлақ демалыс орнының бұрынғы басшысы Талғат Акуов алаяқтық үшін қамауға алыныпты. Өйткені жаңа басшының айтуы бойынша Талғат Акуов клиенттерге жалған құжаттармен тиімді шартта билеттер сатқан екен. Зардап шеккендердің айтуынша, әр отбасын сатып алған жолдамалары далаға кеткен. Себебі жаңа басшы алған билеттер жарамсыз екенін айтқан. Ал Тасбұлақ мекемесінің барлық тұтынушыларға берешегі 18 миллионға жуық теңге шамасында деп отыр. Өзі бағасы, вот менікі 30 получилось чуть попозже, 48750 теңге, 50 мындай ғой, 8 миллионға деп айтты, потому что неге 18, кейбір кісілер семьясымен барады, 5 кісі, 3 кісі, подружкаларымен, олардыкі 200, одан да көп ақша төлеген. Десе де жәбірленушілердің кейбірі Тасбұлақ демалыс үйінің жаңа иесі Бауыржан Жүзбекке хабарласқан көрінеді. Алайда қойған сұрақтарына нақты жауап ала алмапты. Айтуларынша демалыс орнының жаңа басшысы тұрғындарға полицияға арыз жазуға кеңес берген. Сондай-ақ жапа шеккендердің сөзінше мекеменің жаңа қожайыны барлық ақпаратты біледі, тек еш әрекет жасамай отыр екен. 3 марта у него оказывается... Жолдама алған барлық адамдардың аты жөні, мекен жайын ол қайдан біледі мысалға. Ал бірақ бізге ештеме білмеймін дейді. Мұны қалай түсінуге болады? Ақшамызды толықтай қайтарсын. Біздің бар сұрайтынымыз осы ғана. Жапа шеккендер прокуратураға жүгінген көрінеді. Қазіргі таңда аталмыш мәселе Қарағанды облысының ішкі істер департаментінде қаралып жатыр. Ал заңгердің айтуынша жағдайдың екі түрлі шешімі бар. Бірінші, заң тұрғысынан жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің қожайыны жауап беру тиіс, немесе жолдаманы сатқан тұлға жауапқа тартылуы керек. Бұл мәселенің өрбуінің екі жолы бар. Заң тұрғысына жауапкершілігі шектеулі серіктестің қожайыны жауап беруі тиіс. Немесе меншік иесінде болмаса да жолдаманы сатқан жеке тұлға жауапқа тартылуы керек. Айта кететін жайт, қазіргі таңда жауапкершілігі шектеулі серіктестік пен мүлік екі бөлек дүние болып табылады. Егер жаңа қожайын тек демалыс үйін ғана сатып алса, онда мүліктің иесі болып заң алдында жауапқа тартылуы тиіс. Сондай-ақ заңгерлер туристік салада алаяқтықтың мұндай жағдайлар жиі кездесетін атап өтті. Өзіңізге қорғау үшін адамдарға сот залын пайдалану ұсынылды. Бұл белгілі бір ұйымдардың сот талқылауына қатысу туралы ақпарат беретін бірыңғай жүйе. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов шахар басшысын қатаң сынға алды. Ерлан Жақанұлы қала әкіміне таңертең көшелерді бір аралап шығуды ескертті. Себебі тұрғындар үнемі жолдың сапасыздығын айтып шағымданады. Жылдағы әдет бойынша күзде жөнделіп тапсырылған тас жолдар көктемгі қар суымен шайылып кетеді.
қаламызда қан Сәтбаев көшесіндегі тас жол 2016 жылы ғана жөнделген. Бір жарым жыл бұрын ғана жөнделген жолдың сау жері қалмағандықтан енді толығымен қайта құрылыс жұмыстарын жүргізу қажет. Төселген асфальттың орнында ойдым-ойдым шұңқырлар қалған. Аппарат жиында бұл мәселе бойынша қала әкімі мердігерлердің сөзіне сеніп, еріген қар мен жаңбырдың жолды шайып кететінін айтып ақталды. Алайда шаһар басшысының сылтауы Ерлан Жақанұлын қанағаттандырған жоқ. Параши вставайте, Нурлан Ерікбаевич. Нурлан Ерікбайұлы, ерте тұрыңызда қала көшелерін аралап шығыңыз. Президент өткен жылы Астана қаласының қала әкіміне Астананы ерте тұрып аралауды ескерткен. Мен де сол ескертуді сізге айтқым келеді. Аймақ басшысы бас мердігерден жолға дұрыс жөндеу жұмыстарын жүргізбеген үшін заңды түрде сұрау керектігін атап өтті. Сөзінше бір мердігердің қателігіне мән берілмесе, қалғандары да өз жұмыстарына немқұрайды қарайды. Сондықтан бұл шаруаны қатаң бақылауға алу қажет. А почему не говорите про него? Неге тендерді ұтып алып, дұрыс жұмыс жүргізбейтін мердігерлерді қара тізімге енгізбейсіз? Былтыр сол Сапа жол компаниясының жөндеген жолдарын біз қайта жасап шығып едік қой. Менің есімде сізге Армстрой мекемесі екеуін ескерткен болатынмын. Аппарат жиында мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту бойынша да жобалар талқыланды. 2017 жылы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 21 жобаға 7 миллиард теңге көлемінде келісімшарт жасалған. Оның 9-ы жұмысын бастады, ал 8-і өткен наурыз айында ғана келісім жасасты. Алайда жоспарланған жобаларды дамыту процесі кезінде кейбірі заңдық өзгерістерге ұшыраған. Денсаулық сақтау саласында 320 миллион теңге сомасына 6 шарт жасалды. Білім беру саласында 276 миллион теңге сомасына 1 шарт жасалды. Спорт саласында 725 миллион теңге сомасына 1 шарт жасалды. Қазіргі уақытта олар бойынша қазынашылық органдарында тіркеу рәсімдері жүргізілуде. Білім беру саласында 1 шарт қол қою деңгейінде. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларын мемлекеттік органдардың өзгертуімен кәсіпкерлер палатасы өткізген форумда кәсіпкерлер ұсынған ұсынылған жобалардың қаншалықты тиімділігі сараптама қорытындысы бойынша облыстық мәслихатта қарастырылады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздағы кеңселердің сыртында қазақ тіліндегі жарнамалар дұрыс жазылмаған. Бұл ақпарат мәдениет және тілдер дамыту бөлімі қызметкерлері жүргізген тексеріс барысында анықталды. Бензинная көшесіндегі тексеру барысында жеке ұйымдардың барлығында Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңы сақталмағаны белгілі болды. Ну там у вас ошибки. То есть имеется в виду там ошибка в казахском переводе. Нам нужно добавить слово «колик». Міне осылайша мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің қызметкерлері шағын кәсіп орындардың иелеріне Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңының 21-ші бабын түсіндірді. Бұл заңда көрсетілгендей жарнамалар, мекеменің аты және басқа да көрнекті ақпараттар мемлекеттік және орыс тілдерінде жазылуы тиіс. Алайда тексерісте анықталғандай барлығы заңға сәйкес келмейді. Ұйымдардың басым көпшілігінде жарнамалар тек бір тілде ғана жазылған. Бүгін таңда осы нысандардан анықталған қателіктердің бірі сол заңның сақталмауы, 21-ші баптың. 21-ші бапқа сәйкес барлық ақпарат екі тілде жазылу керек. Бірінші қазақ тілінде, сосын барып орыс тілінде жазылу керек. Шындығында қазақ тіліндегі жарнамалардың мәтіндерінде жалпы грамматикалық және лексикалық қателер бар. Кәсіпорын иелері мәтіндерді кәсіби мамандарға жаздыртудың орнына қазақ тілін білетін қызметкерлеріне аудартатын көрінеді. Енді кәсіпкерлер алдағы уақытта мұндай қате жібермеуге және қазіргі уақытта жіберген қателерді түзетуге уәде берді. Да, да, без проблем. Сейчас вот что лишнее поснимаем, а это значит арендникам скажем, пусть снимает или дописать можно. Да, да, дописать можно. Без вопросов. Тексеру барысында ескерту алған кәсіпкерлер қателерді түзетуге міндетті. Айта кетер болсақ, осы жағдайға байланысты 2017 жылдан бастап заңға өзгерту енгізілді. Енді мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қызметкерлері жеке кәсіпкерлер қатені түземеген жағдайда айыппұл салуға құқылы. Егер ескертулер орындалмаса, ақпараттар мемлекеттік тілде толықтырылмаса, кәсіпорын иелері 5 айлық есептік көрсеткіштен 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеуге міндетті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық санитарлар қауіпсіз өнімді таңдатты. Реал сауда орталығында акция өткізді. Шараясында тұрғындар күнделікті тұтынатын дүкендегі өнімдердің құрамындағы нитраттар тексерілді. Бір күн бойы жалғасын тапқан акцияға кез келген тұтынушы өз сатып алған көкөністер мен жемістерді жедел тексерістен өткізіп, қауіпсіздік деңгейін анықтады. Майқұдық елді мекенінің тұрғыны Мағрипа Хасенова дүкенге сауда жасауға жиі бармайды екен. Ал барған кезде себетін толтырып, немерелерімен балаларына тәтті дәмді алам дейді. Бүгінгі күні жасаған саудасына дән риза көрінеді. Себебі бұрындары тұтынған тауардың сапасына күмән болса, енді ол күмәні сейілген. Реал сауда орталығынан алған қызанақ пен қызылшаны мамандар арнайы жедел тексерістен өткізіп, нитраттардың құрамы мөлшерлі екендігін растады. Сондықтан Мағрипа Фазылқызы еш күмәнсіз ас әзірлеуге болатынын айтады. Менде күнделікті ішетін айран деген сияқты, я көкөністерден сол қызанақ және қызылша сатып алдым, әшкөк сатып алдым. Енді ол тауарларды жаңа зерттеп берді. Яғни мен енді оны кәдімгідей қорықпай жеуге мүмкіндігім бар. Бұл шараны Қарағанды қаласының Октябрь ауданы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мамандары ұлттық сараптау орталығымен бірлесіп ұйымдастырды. Аталмыш шара денсаулықты сақтауды дамыту бағдарламасының аясында жүзеге асты. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мамандарының айтуынша жедел тексеріс жүргізетін қондырғының нақтылығы 100% көрінеді. Сабыржан Әшімұлының айтуынша мұндай тексеруден өткен өнімдерді еш қорқынышсыз тұтынуға болады дейді. Нақтылығын анықтайды. Сондықтан бүгінгі таңда қазір экспресс метод дейді, қарапайым бүгінгі аспаптармен зерттеулер жүргізіп, ол дегеніңіз жаңағы тағамдық заттардың алынған жаңағы қауіпсіздігін анықтап береді. Мына жерде біздің мамандар бүгінгі халықтың, тұтынушылардың көкөйтесті мәселелеріне жауаптарын береді. Жедел шек инфекцияларын алдын алуға бағытталған сол сияқты бүгінгі таңда тұтынушылардың көптеген құқықтарының бұзылуы орын алады. Сол себепті мына жерде біздің мамандарға келіп, өздеріне керекті сауалдарына жауаптарын алады. Бүгінгі жүргізілген акция шеңберінде Реал дүкенінің сөрелеріндегі өнімдердің барлығы дерлік тексерілді. Нәтижесінде көкөніс пен жемістердің құрамында рұқсат етілген нормадан асып кеткені жоқ. Сонымен сауда орталығының менеджері де дүкен сөрелеріндегі өнімдердің сапасын мұқият бақылап отыратындарын айтады. Оның үстіне сапасыз көкөністер мен жемістер ішек инфекциясына апаратын бірден бір жол болғандықтан оларға баса назар аударылады дейді мамандар. Наш супермаркет открылся недавно. Біздің дүкен жақындаған ашылғанымен тұтынушыларымыздың сұранысын барынша қамтуға тырысамыз. Сонымен қатар біздің сатып алушыларымыздың қамын ойлағандықтан тек рұқсат қағазы бар өнімдерді дүкен сөрелеріне қоямыз. Біз үшін әр өнімнің сапасы маңызды. Мамандар мейлі дүкен немесе базар болса да әр тұтынушы өзі тұтынған өнімнің сертификатын талап етуге құқылы екендігін айтады. Себебі қауіпсіз өнім адам денсаулығының кепілі, сондықтан мұндай акцияларға жиі қатысқан абзал. Алдағы уақытта да осындай шараларда тұтынушылар сатып алған өнімнің сапасын тексере алады. Айжан Ералықызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. <Sess->
Ұлт мақтанышы алаш ардақтысы Ахмет Байтұрсынұлын туғанына 145 жыл толуына орай Қарағанды гуманитарлық колледжінде Ахмет Байтұрсынұлы тағылымы тақырыбында оқытушылар мен студенттер арасында облыстық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Оған әр аймақтан жиналған білімгерлердің 30-дан аса жұмысы қарастырылды. Ең үздік деген жобалар арнайы дипломдармен марапатталды. Қарағанды гуманитарлық колледж осымен 6-шы облысты ғылыми практикалық конференциясын өткізуде. Биылғы жиын қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының 145 жылдық мерейтойына арналып отыр. Тағылымы зор аталмыш жиынға облысымыздың жоғарғы оқу орындарының ұстаздары мен ғылыми зерттеу орталықтың мүшелері қатысты. Өткен жылдың қазан айында іріктеуден өткен үздік жұмыстар облыс деңгейінде қорғалды. Оған әр аймақтан жиналған 30-дан аса студент қатысты. Әділқазылар әр жобаны мұқият тексеріп, қаншалық ақпараты дұрыс пайдаланғанына зер салып бағалады. Басты мақсат Ахмет Байтұрсынұлының әдеби, әдістемелік, ғылыми, қоғамдық мұрасын оқып үйренуге, игеруге және пайдалануға үндеу болып табылады. Үлкен ғылыми жолына жол ашады жастарға, яғни өзінің қаншалықты ғылымның жолының алда тұрған міндеттері бар екендігін көрсетеді. Себебі Ахмет Байтұрсынұлының кез келген еңбегін алып қарап отыратын болсақ та, қандай салаға қатысты болатын болса да өзіндік орны бар екендігі белгілі. Сол ақпаратты өз дәрежесінде пайдалана алды ма, мысалы, плагиат орын алды ма деген сияқты ондай мәселелерді міндетті түрде қарастырылады. Яғни сол себептен, яғни студенттің сол кез келген тақырыпқа қатысты өзінің пікірі, өзінің көзқарасы, өзінің ойы маңызды болып есептелінеді. Конференция аясында қатысушылар үш секциялық бағыттар бойынша жұмыс істеді. Қазақ тілін дамытуға тарихқа қосқан үлесі және әдеби шығармалар болып бөлінді. Болашақ ұстаз Несібелі Жеңісқызы Ахмет Байтұрсынұлы ұлы реформатор ғалым бағыты бойынша жоба қорғады. Жарты жыл уақыт көлемінде дайындалған көрінеді. Ол Ахмет Байтұрсынұлының қазақ тіліне арналған әдістемелерін зерттеген. Өзінің еңбек жолын Астана қаласында бастағысы келеді. Іріктеу кезеңі бізде қазан айында өткен болатын. Өзіміздің колледжда іріктеу кезең өтті. Мен сол кезде бірінші орын алдым. Яғни облыстыққа жолдама алдым деп айтты. Мен сол уақыттан бері, яғни содан бері мен осыған қызу дайындық үстінде дайындалып келе жатырмын және де бүгін үмітім өте зор. Мені қызықтырған ол Ахмет Байтұрсыновтың тіл құралдары, яғни тіл құралдарына жазған оның кітабы, әдістемелері қазақ тіліне жазған. Бізге мысалы өзім бастауыш сыныптың болашақ мұғалімі болғандықтан мен сол кітаптарын, яғни бізге көмек ретінде жасалған кітаптарды зерттеуді дұрыс деп есептедім. Сондай-ақ арнайы келген қонақтарға арнап, олар бірінші болған атты шағын деректі фильм көрсетілді. Барлық қатысушыларға конференция материалдарының электрондық жинағы мен алғыс хаттар табысталды. Әжірқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әскери бөлімдердің психологтары бас қосты. Жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілетін жиынға биылғы жылы республикамыздың әр өңірінен 40-қа жуық психолог маман қатысты. Оқу әдістемелік тренингте әскери қызметкерлер өз жұмыстарындағы жаңа әдіс-тәсілдерді меңгеріп, оны қалай дұрыс қолдану керектігін үйренді. Үш күнге созылған тәжірибе алмасу шарасы қандай деңгейде өткізілгендігі жайлы арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы баяндайды. 52-де 859 әскери бөлімінде ұйымдастырылған жиынға биылғы жылы 40 психолог қатысты. Солардың бірі 12 жыл әскери бөлімде адал қызмет жасап жүрген Рамантаева Арайлым. Психолог маман осындай жиындардың берері көп дейді. Себебі бұл жерде әртүрлі әдіс тәсілдер үйреніп, бір-бірімен тәжірибе алмасалады. Арайлым өз сөзінде психолог қызметіндегі қиындықтарға тоқталып өтті. Айтуынша, психолог ретінде жалпы адаммен жұмыс істеу оңай емес, солардың ішінде әскери сарбаздармен жұмыс жасау одан да қиын екен. Себебі аз уақыт ішінде маман сарбазды толықтанып, оның жан дүниесін түсіне білу керек. Мысалы, жас сарбаздарды зерттеп тану аз уақыттың ішінде ең күрделі жұмыс осы әскери бөлімде осы жұмыс болып табылады. Әскери бөлімнің әр әскери бөлімде сарбаздар саны әр түрлі. Біреу 1000-ға жуық, біреу 2000-ға жуық. Мысалы, аған келетін болса, бізде 500-ден асады. Онымен қоса осы жас сарбаздарды енді бір адаммен бір күн кетуі мүмкін.
Бұл жиын жылда дәстүрлі түрде өткізіледі. Биылғы жылы мамандар 10-шы мәрте бас қосып отыр. Айта кетер болсақ, әр әскери бөлімшеде психолог сағатын өткізетін бөлме бар. Дәл осындай орын 52-859 әскери бөлімінде де қарастырылған екен. Бұл жерде сарбаздар демалып, бос уақыттарын өткізетін көрінеді. Бұл бөлмеде барлық жағдай жасалған. Орталық өңірлік қолбасшылығының тәрбие және әлеуметтік құқықтар басқармасының аға офицерінің сөзінше, психологтарға әртүрлі әдіс-тәсілдерді үйретуге арнайы мамандар да келген екен. Осы жиынға жаңа оқу әдістемелік психология тәсілдерді сарбаздармен қалай жұмыс істеу керек, әскери бөлімде оны іс жүзінде әскери бөлімде қалай жүзеге асыру екен, соның бүкіл тәсілдерін, жаңа тәсілдерін бізге ұлттық ұланның бас қолбасшылығының психология маман профессора подполковник Аксенов Александр Петрович келген. Үш күнге созылған шарада әскери психологтар бір-бірімен жинақталған практикалық жұмыс тәжірибесімен бөлісті. Сондай-ақ психологиялық жұмыстың жаңа ерекшеліктерімен де танысты. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласының әкімдігі 13 сәуір күні сағат 10:00-ден 15:00-ге дейін Нұркен Әбдіров атындағы спорт сарайы ғимаратында бос жұмыс орындары мен тегін оқыту курстары қалалық жәрмеңкесі өткізілетінін хабарлайды. Жұмысы жүрген шаһар тұрғындары мен қосымша білім алғысы келетін үміткерлерді жәрмеңкеге қатысуға шақырамыз. Соңғы жылдары бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі жұмыспен қамтудың ең танымал және қолжетімді құралына айналды. Қаламыздағы соңғы жәрмеңке қыркүйек айында ұйымдастырылып, оған 112 мекеме қатысқан болатын. Сонымен қатар жұмыссыздарға шәкіртақысы төленетін қысқа мерзімді кәсіби білім алудың мүмкіндігі де ұсынылды. Шара барысында 62 тұрғын жаңа мамандықтарды меңгеруге ниет танытты. 182 адам жұмысқа бағыттама алса, 238 жұмыссыз түйіндемелерін қалдырды. 204 келушіге жаппай кәсіпкерлік және нәтижелі еңбекпен қамту бағдарламасы бойынша кеңес берілді. Қала әкімшілігі бұл жолғы жәрмеңкеде нәтижелі болатынына сенімді. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Амандық қазір.